Семейдегі әйгілі ет комбинатының ғимаратын сақтап қалу мүмкін емес. Кеңес заманында шұжық өнімдерімен танымал болған комбинат қытайлық кәсіпкерге сатылған. Көшпелі брифинг өткізген Абай облысының әкімі оның жұмысы енді қайта жанданбайтынын мойындады. Әйтсе де жер телімі Қазақстан меншігінде болып қалады. Ал ветеринария институты жарамсыз, ол тек естелік ретінде қалады. Завет института мы неоднократно проводили. Бірнеше рет зерттеу жүргіздік. Кейінгі жолы жеке өзім Қазақстан ғылыми зерттеу институты мамандарын тартқанмын. Олар бізге нақты қорытынды берді. Ол қорытынды бойынша ғимаратты сақтап қалу мүмкін емес. Өкінішке қарай, ғимарат иесімен сөйлесіп, қабырғаларының бірін естелік үшін қалдыруға сұрадық. Басқа мүмкіндік жоқ. Жауын мен желдің өтінде көп тұрып қалған.